Алматыдағы ұшақ апатынан зардап шеккен 9 адам әлі ауруханада жатыр. Қалалық денсаулық сақтау басқармасының мәліметіне сенсек, науқастардың жағдайы бір қалыпты. Ал балалардың бәрі үйлеріне қайтарылды. Естеріңізде болса, апат салдарынан стационарларға 52 адам жатқызылған болатын, оның 9-ы бала. Зардап шеккен 16 адам Алматы және Нұр-Сұлтан қалаларының медицина орталықтарында емделуде. Ересектердің 7-і қалалық нөмірі 4-ші клиникалық ауруханасында, 2-і шұғыл медициналық көмек көрсететін медицина мекемесінде, тағы 2-і орталық қалалық ауруханада жатыр. Одан бөлек 2-і Алматыдағы көпбейінді клиникалық емханада ем-домын жалғастыруда. На сегодняшний день выписаны. Бүгін орталық клиникалық ауруханадан 2 науқас, Алматы көп салалы ауруханасынан 1 науқас және қалалық нөмір 4-ші клиникалық мекемесінен 3 науқас амбулаториялық ем қабылдауға жіберілді. Ал ем қабылдауды жалғастырып жатқан жолаушылардың жағдайы бір қалыпты. Алдағы уақытта оларды да амбулаториялық ем қабылдауға жібереміз. Айта кету керек, БКР әуе компаниясының жолаушыларды міндетті сақтандыру шеңберінде 3 адам өтемақы алды. Аманат компаниясының өкілі Дінмұхаммед Зиядиннің айтуынша, үш кісі ғана толық құжаттарын тапсырып, ақшалай төлемді алуға өтініш білдірген. Олардың барлығына қаза тапқандарды жерлеуге кеткен шығындарын өтеуге қаражат берілген. Оның көлемі 100 айлық есептік көрсеткішке тең. Яғни отбасыларға 265 100 теңге аударылған. Ал қалғандары тиісті құжаттарды тапсырғаннан кейін өтемақыны 7 жұмыс күнінің ішінде алады. Тасымалдаушының жолаушылар алдындағы азаматтық құқықтық жауапкершілігін сақтандыру туралы заң бойынша бірнеше төлем түрі бар дәл осы жағдайға қатысты. Егер қаза тапқан жолаушының асырауында болған азаматтар 5000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төлем алады. Егер апат нәтижесінде мүгедектік тағайындалса, сол мүгедектік тобына байланысты 2500 айлық есептік көрсеткіштен 5000 айлық есептік көрсеткішке дейін төлем беріледі. Сондай ақ мүгедектік болмаса, бірақ зардап шеккен адам өз қалтасынан ақша шығарып қандай да бір ем алса, ол бір реабилитациялық процедуралар болуы мүмкін, болмаса дәрі-дәрмек сатып алуы мүмкін. Міне, біз сол шығынды өтеп береміз.